Армыз құрметті көрермен, тікелей эфирде менің құқығым бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы қандастардың азаматтық алу заңдылығы. Осы туралы тақырып аясында сөз қозғайтын боламыз. Тақырыбымызға байланысты сұрақтарыңыз болатын болса, төменде көрсетілген номерге қоңырау шалып немесе WhatsApp желісі арқылы сұрақтарыңызды жіберсеңіздер болады. Міндетті түрде келген қонақтарымызға қоятын боламыз. Олай болса, бүгінгі қонақтармен таныстырып өтейін. Маңғыстау облысы полиция департаменті көші-қон қызметі басқармасының аға инспекторы, полиция майоры Омарбаев Серік. Маңғыстау облысы полиция департаменті көші-қон қызметі басқармасының аға инспекторы, полиция майоры Жұмаев Мұратбай. Қош келдіңіздер. Рахмет. Алғашқы сауал, жалпы алғашқы сұрақ, мына азаматтық алу заңнамасына өзгертулер немесе жаңа заңдар енгізілді ме? Осы туралы айтып өтсеңіздер. Қысқаша нені статистиканы айтып кетсем, Маңғыстау облысы бойынша қазіргі таңда 2022 жылы 3308 этникалық қазақтар немесе қандастар деп атайық. Солар азаматтыққа қабылданып, салыстырмалы ретінде қарасақ 2021 жылы 3628. Былтыр қарағанда сәл көбірек болды. Былтыр 21-де деген 22-де сәл аздау болды. Өзгерістер бойынша айта кетсек, 22 жылы жылдың басында қаңтар айларында заңға өзгерістер енгізілді. Этникалық қазақтар басқа елден көшіп келген кезінде бірден азаматтық алуға мүмкіншілік пайда болды заңда. Кезінде олар мысалы ол заң шықпай тұрып өзгеріс енгізбей тұрғанда олар бірінші міндетті түрде ықтиярхат алу керек еді. Ары қарай тек қана азаматтық алу мүмкіндіктері бар еді. Қазіргі таңда этникалық қазақ келіп қандас мәртебесін алса бірден азаматтыққа алуға мүмкіндігі бар. Осы өзгерістер енгізіліп, осы қандастарға жеңілдік ретінде. Осы мына қандастарымыздан бөлек, енді қандастарымыз азаматтық алғаннан кейін мына шетелден келген шет мемлекет азаматтары азаматтықты қалай алады осы Қазақстан Республикасының? Қандастардан бөлек шетелден келген шет азаматтары олар тұрақты тіркеуде тұрғаннан кейін 5 жыл тұрақты тіркеуде тұру керек. Содан кейін өз елінің азаматтығынан шығып, осы мысалы Ақтауда Өзбекстан елшілігі бар. Өзбекстаннан келген азамат болса, Өзбекстан елшілігінің азаматтығынан шығып, азаматтығы жоқ деген анықтама алып келгеннен кейін азаматтыққа қабылдауға мүмкіндік болады. Осы мына айта аламыз ба, қай өңірлерден, басқа шет мемлекеттерден келген қандастарымыз көбіне азаматтықты алып жатады? Мысалы мынау Түркменстан болсын шекаралас жатқан, Өзбекстаннан ба немесе? Бізде қазір негізгі Өзбекстаннан келеді қандастарымыз. Енді Түркменстаннан да бар, негізі ең көп Өзбекстаннан келеді. Мысалы биылға Өзбекстаннан келгендеріміз 2000-нан асады. Жалпы 2022-де 3308 азаматты алды дедік қой қандастарымыз. Соның ішінде 2000-нан асасы 2500, ұмытпасам 2500-дей Өзбекстан азаматтары. Мысалы қалғанда Түркменстан, Ресейден бар. Осында қандастарымыз алу барысында, азаматтықты алу барысында қандай жеңілдіктер қарастырылған? Осы туралы айта өтсеңіздер қандастарымызға. Қандастарымыз жеңілдетіп болғанда жаңа заңға өзгеріске сай жеңілдік біріншіден, екіншіден азаматтықты қабылдаған кезінде несі жаңа ұлты басқаларға немесе қазақ емес ұлты басқаларға оларға жаңа мемлекеттік баж қарастырылған. Оралмандар одан жаңа қандас деп аталады ғой қазіргі таңда, олар одан босатылған. Қарастыру мерзімі де 3 айдың ішінде қандастарымыз азаматтық алуға мүмкіндігі бар. Қандастармен осы жеңілдіктер қазіргі таңда. Осы мына қазір азаматтықты алу үшін қандай құжаттар керек, осы туралы айтып өтсеңіздер. Нені ескеру керек жалпы? Қандастарымызға азаматтық алу үшін ондай көп құжаттар ұсынбайды. Сауалнама өтініш, арыз жазады. Сауалнама өтініш, өмірбаян жазады, сосын құжаттарының көшірмелерін қосады, қандас куәлігін қосады. Сен тапсырып еді, екі дана суретпен. Көп емес, жеңілдік көп қазір біздің қандастарымызға. Қандастарымызға. Түсінікті. Осы енді мына қоғамда жалпы түрлі оқиғалар болып жатады ғой. Қандастарымыз енді елге оралғаннан кейін, елге келгеннен кейін мына құжаттарын келген мемлекетінен ала алмай қалып жатады, жоғалтып алып жатады түрлі жағдайларға байланысты.
осындай құжаттар болмаған жағдайда не істесе болады олар? Несінде ондай шетелдіктер көп қазір таңда кездеседі. Қалтасынан түсіп қалады деген сияқты құжаттар. Олар біріншіден полиция басқармасына, негізі тұрғылықты жері бойынша немесе аудандағы полиция бөлімдеріне немесе көші-қон басқармаларына келіп, біріншіден арыз білдіру керек. Арыз білдіргеннен кейін арызға түбіртек беріледі, арыз қабылданды деп. Сол түбіртекпен енді ана жерде анықтайды, қандай себеппен жоғалтылды, немесе ұрлатып алды ма, сол мәселелерді қарастырып, түбіртек беріледі. Сол түбіртекпен ары қарай өзінің осы Ақтау қаласында елшіліктері болса, консулдық бөлімдері бар, біз Ақтау қаласында қазіргі таңда көп шет елдердің сол өзінің консулдығына барып, ол жерге арыз білдіріп, шетелдік оларға өз еліне қайтып оралуға анықтама береді, анықтама немесе свидетельство береді, куәлік береді өз еліне оралуға. Ол куәлікті алғаннан кейін қайтадан біздің көші-қон қызметіне келіп, осы жерде тұрақты жүрген заңдылығын тексеріледі. Егер де заң ешқандай бұзушылық болмаса, мерзім белгіленіп, өз ауылына сол куәлікпен қайтуға мүмкіндігі бар. Енді бағдарлама басталғалы бері осы азаматтық алу мәселесі бойынша айтып жатырмыз. Енді қандай жағдайда азаматтық беруден бас тарту заңдылығы бар? Қандай жағдайда азаматтық бас тартылып берілмей қалады? Ондай да жағдайлар кездеседі. Мысалы, шетелдіктер кім болсын, шетелдік болсын, қандасымыз болсын келіп, осы жерге азаматтық тапсыруға құжат тапсырған кезінде ол міндетті түрде құжаттар толық қарастырылып, ары қарай басқа мемлекеттік органдармен келісім ретінде оларға жолданады, тексеріледі. Барлық жағынан қай жерден келген азамат, бұрын қылмыс жасаған ба, жасамаған ба, сол егерде қылмыскер болып, бір іздеуде жүрген бір адамдар болса, сондай кездерде міндетті түрде оған азаматтық беруден бас тартылады. Жалпы осы азаматтықты ала алмай жүрген қандас бауырларымыз бар, немесе шетелдік келген шетел азаматтары бар, соларға азаматтықты енді тезірек алу үшін қандай кеңес берер едіңіздер? Нені білу керек олар? Қандастарымыз біріншіден өз елінен бері қарай келген кезінде міндетті түрде олар қазіргі таңда олардан керек құжаты өз елінде сотталмады деген анықтамасымен келу керек. Біріншіден міндетті түрде келгеннен кейін кейбіреулер тұрақты тіркеуге, уақытша тіркеуге отырмайды, білмейді, оны білсе де соны ерінеді немесе ұмытылып кетеді. Сондай жағдайлар көп. Заңды жүру керек. Азаматтыққа тапсырған кезінде уақытша тіркеу заңды болу керек. Егер де заңды болған жағдайда ғана оны жеңілдетілген атпен тездес қабылдауға мүмкіндігі бар. Осы мына өзге мемлекеттерден келген қандастарымыз болсын, айтып жатырмыз ғой, шетелдіктер болсын, осы мына жалған құжаттар беріп сіздерге осындай жағдайлар тіркелді ме? Сотталмаған деп қағаз береді сіздерге, бірақ тексеріс барысында ол келген мемлекеттен сотталған немесе іздеуде болған азамат деген секілді. Осындай жағдайлар тіркелді ме? Осы бір-екі жылдықта ондай жағдайлар болған жоқ. Мүмкін бұрын болуы да мүмкін. Бірақ осы статистика қарағанда былтыр Қостанай облысында ма ұлты басқа Әзербайжанның азаматтары өз елінен шықты деген анықтамаларын жалған екені анықталып, қазіргі таңда тергеу жұмыстары жүргізіліп отыр. Сондай Қазақстан Республика бойынша сондай нелер бар, хабарлама. Сонда жалпы осы мына сіздердің көші-қон қызметі, жалпы басқарма сол құжаттарды толығымен қарайсыздар ғой, тексересіздер. Қарап, айтып өткендей, басқа мемлекеттік органдармен келісім жасаймыз. Сол келісім барысында барлығы бір жалған мәлімет бірдеңе болған жағдайда ол міндетті түрде анықталады. Осы мына енді уақытша тіркеу бойынша тоқталып өтейікші. Жалпы оның берілу заңнамасы қалай? Қалай, неше айға немесе неше жылға беріледі? Уақытша тіркеудің мысалы нелері көп. Былай қарағанда келген елдің азаматына да байланысты. Егер де бізде Қазақстан деген мысалы қазіргі ТМД елдері дейміз ғой, баяғы СНГ, ол елдерден келген азаматтар, олардікі визасыз кіре алады, визасыз кіруге мүмкіндіктері бар. Енді қазіргі таңда Қазақстан бір 76 ма 86, мен қазіргі таңда дәл есімде жоқ, бір 80 елмен визовый қатынастарды үзіп, бір ай екі айға кіруге оларға мүмкіндіктер бар. Егер де визамен келген адамдар, олар шекарадан кірген кезінде пограның қызметкерлері неге
Bizim жаңа неміз қарайтын нелер бар, кірген кезінде жүйелер бар. Сол жүйеге авторегистрация дейді, автоматты түрде сол жерде визасына қарап, сол жерден тіркеп кіргізеді оларды. Олар келгеннен кейін миграция қызметіне, басқармасына немесе бөлімдеріне келуге, келмеуге де болады. Ағыр жүйеде олар уже көрініп тұрады. Егер де мына басқа мысалы Өзбекстан дейді, жақын елдер сол, соны алып, соны айта кетсек, Өзбекстанның елі азаматы келген жағдайда қабылдайтын тарап кімнің үйіне келді, қабылдайтын тарап сол шетелдік келген туралы 3 күннің ішінде хабарлама беру керек. Хабарламаны қазіргі таңда бізде мысалы визовый миграционный деген портал бар интернет жүйесінде, сол арқылы беруге болады. Жаңа мобильді қосымшада e-қонақ деген қосымша бар, сол арқылы да беруге болады. Немесе өзі біздің басқармаға келіп, немесе бөлімдерге келіп арыз беріп қалдыруға болады. Осы мына ықтияр хатпен жұмысқа орналасу бойынша айтып өтейікші. Мына азаматтық алмай тұрып қандай жұмысты істеуге болады келген қандастарымызға, немесе шетелдік азаматтарға? Шетелдіктер мысалы келген жағдайда уақытша тіркеу мен уақытша тіркеу мен жүрген кезінде оларға жұмыс жасауға құқығы жоқ негізі. Осында бізде қазір Өзбекстан азаматтарына қарастырылған 3 айға легализация деп аталады. Сол салық төлеп жұмыс жасауға мүмкіндіктері, бірақ ол кезде де мысалы олар неде жұмыс жасай алмайды, заңды тұлғалардың қолында жұмыс жасай алмайды, тек қана жеке тұлғаның үйінде жұмыс жасауға мүмкіндіктері бар. Жаңағы ықтияр хат алғаннан кейін, ықтияр хат кімге беріледі? Ықтияр хат тұрақты Қазақстанда тұрақты тіркеуі отырған шетелдіктерге беріледі. Ықтияр хатпен алғаннан кейін оған кез келген жұмысқа кіруге болады. Тек қана мысалы мына мемлекеттік органдарға деген сияқты оған жұмысқа кіру қарастырылмаған. Енді жаңа салық деп атап өттіңіз, сол салық жүйесі қалай төленеді, қанша теңге төленеді, сол туралы айтып өтсеңіз. Бір айға 2 айлық көрсеткіш төленеді. Негізі 3 айға жұмысқа деп келсеңіз, келген адам 6 айлық көрсеткіш мемлекеттік бажын төлейді. Ары қарай тағы жинайтын құжаттар бар. Ол қазіргі таңда халыққа қызмет көрсету орталықтарында қабылданады. Сол жерге барса барлығы түсіндіріледі, сол жерге тапсырып, сол жерден қағаздарын алады. Мына енді азаматтықты алу үшін қандастарымыз, шетелден келген азаматтар жалпы қайда барса болады, қандай орталықтарға барса болады, немесе телефон шалып қандай нөмірлерге хабарласса болады? Қандастарымыз азаматтық алуға қандас куәлігін алғаннан кейін өзінің тұрақты тұратын жері бойынша көші-қон қызметтер бөлімшелеріне барып жүгініп өтініш білдіруіне болады. Сол тиісті тізімін береді, қандай құжаттар жинайтынын сол бойынша тапсырып 3 айдың ішінде азаматтығын алады. Ешқандай қиындықтар жоқ қандастарымызға. Енді айтып жатырмыз, мына шетелдіктен келген азаматтар Қазақстанның азаматтығын алу үшін, қателеспесем, өз келген мемлекетінен азаматтығынан босатылу керек. Осындай мына босатылмай заңсыз мына Қазақстан Республикасының азаматтығын алуға тырысқан жағдайлар тіркелді ме жалпы осы? Ондай жағдай фактілер болған жоқ. Ол келіп сұрайды, біздерден келіп қалай алсам болады деп түсіндіріп жібереміз. Сол арқылы өздері ары қарай құжаттарын жинай береді. Осы мына жаңа айтып өттіңіз, түсіндіреміз деп. Жалпы осы түсіндірме жұмыстарын қаншалықты жиі өткізіп тұрасыздар? Біздің көші-қон заңнамасы бойынша түсіндіру жұмыстары былай да, келген адаммен консультацияға бізге көп келіп не алып кетеді. Сол кезде түсіндіріп айтамыз, немесе өзіміз парақшаларымыз бар ғой, департамент полиция инстаграм парақшаларына, фейсбук парақшаларына заңдарды негізі біздің басшы құрам кейде тікелей эфирге шығып түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Осы мына азаматтық алу барысында қандас бауырларымыздың құқығы толыққанды қорғалып отыр ма? Иә, қорғалып отыр. Толыққанды қорғалып отыр. Заң жүзінде. Осы мына енді айтып отырсыздар ғой, жаңа кездесулер, тікелей эфирлерге шығып жатады басшылық тарапынан. Осы мына сол тараптардан көбінесе қандай сұрақтармен жүгінеді сіздерге?
осыны білмей жатыр едім, айтып жіберсеңіздер деген секілді. Көші-қон қызмет саласына енді көбінесе мына тұрақты тіркеуді қалай аламыз, азаматтық қалай аламыз, неден бастаймыз? Біздің ағайындар келейін деп отырады, шет елден. Оларға міндетті түрде қандай қағаз алып келу керек? Осы жерге келгеннен кейін ары қарай кетпейтіндей қылып деген сияқты. Сондай сұрақтар көбінесе азаматтық бойынша осындай сұрақтар болады. Сапа өзге мемлекеттерден қандастарымыз келді делік. Олар келгеннен кейін неше күннің ішінде, неше айдың ішінде олар тіркеліп үлгеру керек осына азаматтықты алу үшін. Азаматтықты негізі жаңа түсіндіріп өткендей, 3 күннің ішінде қабылдайтын тарап хабарлама береді. Ары қарай 1 айдың ішінде олар тіркеусіз жүре алады. Сол 1 айдың ішінде құжаттарын жинап, тапсырып үлгерсе, тапсыруға болады. Егер де үлгермей бірдеңесі жетпей қалса, онда 1 айдан кейін ары қарай өзі тіркеліп, уақытша мерзімін ұзарту керек. Уақытша мерзім болған кезінде, заңды болған кезінде ғана біз азаматтыққа қабылдаймыз. Осы мына қандастарымыз болсын, шетелден келген шетел азаматтары болсын, қандай жағдайда елден шығарылып жатады? Азаматтық ала алмай қалды, құжаттары сәйкес келмей қалды деген секілді жағдайларда елден шығарыла ма? Елден шығарылады, ол әкімшілік сот арқылы шығарылады. Егер шетелдік келіп осында уақытша тіркеуін мерзім өткізіп алған жағдайда, оны әкімшілік хаттама толтырылып сотқа жолданады, әкімшілік сотта. Соттың шешімімен айыппұл салынады, немесе елден тысқа шығарылады. Елден тысқа шығарылғаннан кейін олар 5 жыл Қазақстанға кіре алмайды. Осындай жалпы осындай жағдайларды қалай анықтайсыздар? Жалпы мына елге кіргеннен кейін тіркелу күнінен бастап есептеле ме? Сол жаңа 3 ай немесе жаңа 1 ай деген секілді? Уақытша тіркеуде негізі міндетті түрде олар болу керек. Сол уақытша тіркеусі аяқталған жағдайда келіп ұзарту керек. Егер де өткізіп алса, өзінің мерзімдері бар. Әкімшілік кодексте көрсетілген. 3 тәуліктің ішінде келсе ескерту беріледі. Сонда нелер моменттер жазылып кеткен. 5 тәулік болса ары қарай айыппұл төленеді. Ары қарай тәулік көбейген сайын ары қарай уже тысқары шығаруға дейін соттың шешіміне дейін апарылады. Осы мына шетелдік әйел адамы мына Қазақстан Республикасының азаматына тұрмысқа шыққан жағдайда оған азаматтық алу мәселесі қалай болады? Ол бойынша тұрмыс құрған әйелдердің конвенциясының талаптары бойынша ол азаматтық тапсыруға құқығы бар, жеңілдетілген түрде қандас ретінде тапсырады. Тек бұл жерде айырмашылығы тек баж салығын төлейді, бір айлық есептік көрсеткіш. Қалған құжаттарын сол қандастар сияқты болып жинап тапсырады. Бұл да егер Қазақстан азаматымен некеге тұрса, шетел азаматшасы заңды түрде некеге тұрса, азамат тапсыруға мүмкіндігі болады, жеңілдетілген түрде. Сондай мына шетел азаматшалары азаматтықты алған жағдайлар болды ма? Осы жиі келе ме сіздерге көмек сұрап? Көмек сұрап емес, енді азаматтық тапсыруға келеді, жиі келеді. Көп ондай азаматшалар, Қазақстан азаматы некеге тұрған. Негізі Өзбекстаннан ғой көбісі, ұлты басқа. Өзбек ұлтынан, Қарақалпақ ұлтынан біздің қазақ азаматтарына тұрмысқа шыққан, некеге тұрғаннан кейін азамат тапсырады. Ешқандай қиындығы жоқ. Жалпы мына қандастарымызға, шетелдік азаматтарға айтарларыңыз болса, жалпы азаматтық алу барысында нені сақтау керек, нені ұмытпау керек деген секілді кеңестеріңізді беріп өтсеңіздер. Ең бірінші мәселе бізде мысалы қандастарға жеңілдетілген тәртіп деп жаңадан бері айтылып отыр. Жеңілдетілген тәртіп деген ол жаңа салыстырма ретінде айтқанда ұлты басқа қазақ емес азаматтар, біз олардан өз елінің азаматтығына шыққан талап етеміз. Қандастарымызға ондай талап жоқ. Ол басқа елдің азаматы бола тұра біз оны жеңілдетілген тәртіппен азаматқа қабылдаймыз. Қабылдағаннан кейін анықтама беріледі. Анықтамамен ары қарай халыққа қызмет орталықтарына барып жеке куәлік немесе жаңа төлқұжат алуға жіберген кезінде оған ескертіп айтамыз. Сіз жеңілдетілген тәртіппен Қазақстан азаматтығын қабылдадыңыз. Енді сізге аз мерзім 1 ай деп белгілейміз. 1 айдың ішінде өзі бұрын болған елдің азаматының құжатын барып осы жердегі немесе осы қалада болмаса басқа қалаға барып елшілік немесе консулдық бөлімдеріне өзі басқа ел бұрынғы елдің азаматының құжаттарын тапсыруға міндетті. Осы қиындық бізде енді түсіндіріп айтсақ, осыны көп азамат барғаннан кейін Қазақстан азаматтығын алғаннан кейін елшілік мысалы басқа қалада болса соған ерініп бармайтындар бар деп енді оны бір біз анықтап не істеп жатқан жоқпыз.
Бирок сондай адамдар келип айтатындар бар, ошо айлык кужатын тапсыр, кашан тапсыруу керек деп уже бизден келип сурайт сондай сурактар. Осуну эскерткимиз келет. Негизи кос азаматтык деген карастырылмаган Казакстан Республикасында. Сондуктан заңга кайшы келет. Казакстан азаматтыгын жеңилдетип менен алгандан кийин өзү мурунку элдин азаматтык кужатын барып міндетті түрде өз консулдық бөлімдеріне тапсыруы керек. Сонда жалпы Қазақстанда я қос азаматтық қарастырылмаған. Ондай жағдай болатын болса, заңмен жауапкершілікке тартылатын болады. Мына өңірімізге келген қандастар болсын, шетелдік азаматтар болсын, азаматтық алғаннан кейін қайда қоныстанып жатады көбінесе? Мына ауылдық мекендерде ме немесе қалада ма? Бізде қазір қандастарымыз негізгі Мұнайлы ауданына қоныстанып жатыр. Мұнайлы ауданы сосын Бейнеу ауданына қоныстанады. Сол ең көбі Мұнайлы ауданында қоныстанып жатқан. Основном негізгі қалада да бар. Мекен жайы Мұнайлы көбінесе мына Мұнайлы ауданында. Құрметті спикерлер, қонақтар, келіп ақпаратпен бөліскендеріңізге көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Сау болыңыздар.